Жыл басынан бері 6 айда өңірдегі қылмыстар саны 2,6 есеге төмендеген. Оның ішінде сыбайлас жемқорлыққа байланысты қылмыс 33,3% құрап отыр. Бұл былтырмен салыстырғанда едәуір төмен көрсеткіш. Сондай-ақ нақ осындай қылмыстық істер бойынша 7 полиция қызметкері күдікті ретінде танылған. Өзге де құрықталған заң бұзушылықтарды құзырлы сала мамандары облыстық қоғамдық кеңестің кезекті жиынында баяндады. Қылмыстың азаюы тәртіп сақшыларының қырағы жұмысының нәтижесі. Алтайды қорытындылаған аймақ полицейлерінің статистикалық мәліметінен осындай түйін түюге болады. Ендеше қолдағы статистикалық мәліметтерді сөйлетсек, қылмыстар саны 2911-ден 2700-ге төмендеп отыр. Оның ішінде ауыр емес санаттағы қылмыстар 565-ден 398-ге төмендеген. Былтырмен салыстырғанда орта және ауыр қылмыстар да азайған. Қазіргі таңда мына Ақтөбе облысы бойынша қылмыстық ахуал тұрақты. Жалпы қылмыстың тіркелуі бойынша бүгінгі күні бізде төмендеу байқалады. Оның ішінде қоғамдық жерде жасалған қылмыстар төмендеген, дене жарақаттарын келтіру қылмыстары төмендеген, ұрлық, қарақшылық және бұзақылық қылмыстары төмендеп отыр. Сонымен қатар айтып өтетін болсақ, қоғамдық орында жасалған қылмыстар төмендеп отыр. Жасы кәмелетке толмағандар қатысы олармен жасалған қылмыстардың төмендеу осы атқарылған шаралардың арқасында. Полиция департаменті арғарата осы жұмысты өткізе береді. Әкімшілік құқық бұзушылықтарды құрықтау бақытында да жүргізілген жұмыстар аз емес. 2023 жылы бұл бақытта 12,000, бұйыл 11,000-ға жуық құқық бұзушылық анықталған. Әсіресе қоғамдық орындарда мас күйде тәртіп бұзып, өзгенің мазасын алған 3,000 адам ұсталған. Сондай-ақ жиын барысында қоғамдық кеңес мүшелері тәртіп сақшыларына өзге де көкейкесті сауалын қойды. Динаға бара жатарсың ғой. Динаға тіке. Сол жерде бұрын 4 баласы болды ғой. 4 баласы болды. Екеуі прямо жүрді, екеуі қазір налево қалып сатындар. Сол жерде қазір мықты проблема болып отыр. Авария болып. Бұрынғыша бірінші баласаға налево бұрылып, екінші баласаға прямо ер налево болмай ма олай жасауға. Ақтөбе қаласындағы автокөліктің саны өте көп қазір. Жолдар уже шыдамайды. Сыймай жатыр. Бұрын ДТП болып қалды ма деп рациямен шығатын едік, анемолы болды, пробка болады. Қазір ДТП болмаса да, уже пробка. Көп предложениеміз бар берген біздің, ол основном самые, да, быстрые победы дейді ғой, көп ақшаны талап етпейтін. Правый съезды, тот же, келе жатасыз да, врач жұбан оңға болып кетуге болады. Правый съезд жасап қою керек мысалы. Келе отырып, ана капитал қаз сияқты болып кететін. Солар өте разгружает жолдарды. 10-15 ДТП тіркеледі тек қана. Ол не деген сөз? Сравстояние тоқ көтті мысалы. Если актуальность. Әзір шынымен де көше жолдарындағы бейне камераларды көбейту өзекті ме? Бұған дейін де бірнеше бейне бақылау орнатылған. Бірақ істен шығып, олармен жұмыс істеуге қатысты көптеген жағдай туындаған болатын. Алдымен нақ осы бейне бақылаулар іске қосыла ма? Және қалада қазір бұл қондырғылардың нешеуі жұмыс істеп тұр? 208 камера бар, және жол қауіпсіздігі бойынша 17 құрылғы бар, 96 камерамен. Сіздің айтып отқаныңыз 5 миллиардтық бұл мәселе шешілді қазіргі таңда. Соттың қаулысы шықты. Жоғары соттан осы фирма істеп жатқан ұтты 1-2 аптада оны қосамыз. Жиында тұрмыстық құқық бұзушылықтың жолын кесу мәселесі де жиі көтерілді. Бұл ретте полицейлер 2870 отбасында ойран салушыларға қорғау нұсқамасы шығарылған. Сот арқылы құқық бұзушылардың мінез құлқына 958 ерекше талаптар белгіленген бас айтты. Алдағы уақытта да аймақ полициясы туындайтын қылмыстардың алдын алу бағытында атқарылатын жұмыстарды күшейте түспек. Нұрболат Қуантайұлы, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.